Өзге де тақырыпқа қойсамыз, салт-дәстүрім асыл қазынам, осындай атаумен түп қарағанда рухани шара өтті. Мақсат ескі салт-дәстүрді жаңғыртып, өскелең ұрпаққа насихаттау, бойларына сіңіру. Айта кетейік, жиынды ұйымдастыруға аудандық аналар кеңесі мен шаңырақ қоғамдық қоры мұрындық болды. Толығырақ әріптесім Жансая Жансақтың бейнематериалында. Бал бауыр, жау жүрек, қарын бүрме шара барысында қазақтың ұлттық тағамдары киімдер мен тұрмыстық бұйымдарынан көрме ұйымдастырылды. Алдымен қатысушылар жайылған дастарханнан дәм татты. Кейін осыдан бірнеше ғасыр бұрын тұрмыста пайдаланған бұйымдар таныстырылды. Ұлттық бірлікті сақтап, мәдениетті дамытуға салт-дәстүр мен әдет-ғұрыптың жалғасуы ұлт дамуының негізі дейді шараны ұйымдастырушылар. Аналар кеңесінің ұйымдастыруыменен осы үлкен шара өтіп жатыр. Ұмыт қолған ұлттық тағамдардың түрлері ұмыт болып, қазір қолданыста жоқ ұлттық жәдігерлердің көзі, мінекей осылардың жасалу жолдары, ұмыт қалған салт-дәстүрлер. Сол салт-дәстүрлерді халықтың санасына қайтадан жаңғырту мақсатында ұйымдастырылып жатыр. Шараға түп қарағандағы алты ауылдың аналар кеңесі қатысты. Олар құрсақ шашу, тымақ тастау, төркіндету сияқты дәстүрлерді шеберлікпен көрсетті. Кейін ұлттық дәстүрді ұлықтап, отбасы құндылығын дәріптеп жүрген бір топ түп қарағандық марапатталды. Нұрбиус Кушкинова марапатталады. Құрсақ шашу дәстүрі ол енді жаңадан түскен келінің аяғы ауырған кезде көршілері соны байқап, сол үйге сүйінші сұрап келіп, сол ауылдың келінің жергасын тауып беріп, яғни сол ауылға бір көңілді бір күн сыйлау ғой. Сондықтан сондай шат-шадыман бүгін әдемі бір көріністік қоямыз. Ұмыт қалған қазағымыздың ұлттық тағамдарына келіп тұрмыз, бал бауырда келіп тұрмыз, қимайда келіп тұрмыз. Бүгінге сондықтан ойлаймын, бүгінгі көрініс, бүгінгі күн жалғасын таба берсе екен деймін. 2000-ші жылы Ақшұқыр ауылына жұмыс бабымен бардым мәдениет үйіне. Сол кездегі осы отырықшы халықтың қаймағы бұзылмағандығын, әсіресе мына салт-дәстүр, әдет ғұрыпты сақтау мәдениеті сол ауылда, енді біздің жалпы Маңғыстаудың қай ауылында да бұл сақталған. Әжелеріміздің көзі тірі уақытында осы әдет ғұрыпты, дәстүрді, әсіресе мына тағамның түрлерін, біздің қазақтың салт-дәстүріміздің жоғалмауын үйреніп қалғанымыз дұрыс. Жиында әуезді халық әндері шырқалды, дәстүрге айналған шара жыл сайын өткізіледі. Айта кетейік, түп қарағандағы аналар кеңесінде 50-ге жуық адам бар. Мақсаты отбасы институтын сақтау, жас ұрпақты тәрбиелеу, жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алуға үлес қосу. Жансая Жанзақ, Саламат Қайыпов, Дидар.